Ассалаумағалейкум, достар. Бұл мен Нұрболат KZ, өз Brawl Stars'тағы ойын ойнаймыз. Я, достар, міне, достар, обновление шықты, пиратский обновление, достар. Сосын, достар, бізге түгел лайкосик басыңыздар, достар. И міне, достар, мына жерде өзгеріп кеткен көріп ма мынаны? Сол, давайте, достар, көп уақыт келтірмейік и бастайық. И кеттік. Для начала бізге, короче, достар, бір соңын алу керек, банканы сындыру керек и адамдарды, ой, нет, бойцовтарды өлтіру керек, достар, персонаждарды жоғалтып кетіру. Так, кеттік, достар. Венжу, Венжу деймін ба, достар, алдым. О, Леончик анда тұр, достар. Бля, достар, робот. Мен қаштым, достар, сразу. Достар, если кім мына Brawl Stars деген ойынды білмесе, өздеріңіз көріп, үйлеріңіз барыңыздар, достар. Сізге де ұнап қалады бұл ютубтағыдай сияқты, достар. Кеттік. Басқарылды, достар, ютуб Brawl Stars ойнайық, достар. Ойнайды, достар. Сосын үйлеріне барыңыздар. Так, міне Леончик мында жүр. Негізі ол Леон, достар. Так. О, андайық бананы. Ой, ой, блин, Пайпер бармайын болды. Пайпердің урон заман. О, Эль Примо. Эль Рудо Примо ғой мынау. Эль Рудо, Рудо Примодың скині ғой. Так, достар, супер атака жинап ал. Қалай дейсіз ба? Так, мында ешкім жоқ па? Мәселен, Карл. Қазір қараңыздар. Супер атака жинау керек маған, достар. Так. О, достар, қараңыздар мына жерде. Мына жерде Спайк тұр. Спайк бар анда. Бұл супер атака бар, мен крутоймын енді. Көрдіңіз бе, достар? Келмей маған. Уф, қараңыздаршы, достар, келем деп отыр маған. Спайк. Қара. Бә, достар, маған барлықта забылам деп тұр ғой, чё-то. Е, Спайк, блин, достар, өліп қалдым мен. Мына ол Спайк та бір. Блин, екі кубок алды, достар, обидно. Давайте еске бәрі біледі, достар, бұл азақ қой. Так, достар, кеттік. Так. Так, так, так. Кімді алайық? Давайте, достар, Покоды алайық. Достар, если что, кім менімен бірге ойнағысы келсе, міне, достар, менің клубым. Міне клубым, міне, достар. Мен пока что жетінші орындамын, достар. Міне Нұрболат деген. Достар, кеттік тогда Brawl Starsқа. Покоды алдық ал енді. Так, міне. Давайте кір, кір. Покоды қараңыздар. Еще шлапа ұстап алған ғой, достар. Мына сындырмаймын, қазір біреу келеді. Ана 8 бет қаппай, ана жерде 2 банка. О, мынау, мынау ол ашқарақ, мен банкімді алып алды. 8 бетті сыпыру керек зат. Мынау Биби де бар, достар, мына Бибиді өлтіремін бір күні. Мен, маған Биби алу керек, достар. Биби эптический боец, маған да Бибиді алу керек. О, рахмет, бродягам. Ай, блин. Заман урон кетті ғой, Пенни. Так, Пенни заман урон, достар, о да мың урон. Обидно, достар. Ой, у, достар. Анда ол, анда 8 бит жүр, анда, анда М жүр, анда Пенни жүр. Тоғыз. Астас тоғыз бойцов қалды. Ай, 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 өлтірме мені. Блин, достар, обидно, обидно. Қанша трофей алдым мен? Эх, обидно, достар. 9 место и 4 трофей. Обидно, достар. Достар, с меня хватит. Надел маған. И, короче, мен мынаны алсам, анау қайда? Кімді алайық? Сзади, достар, джин алайық. Міне джин. Джин ғой мынау, достар. Достар, если сізге де Brawl Stars қатты ұнап тұрса, аямай лайк басыңыздар, достар. Так, міне біздің бірінші банкіміз, қазір тағы да біреу келеді. О, ворон жүр анда. Тикқа мешает етпейік, тик, тикті білемін, опасный. Аны ол динамайт. Бродяга, не бродяга? Ай, блин, мынау урон қатты ғой. Болды, банкіді өзіңе ала бер, мен алмаймын, болды. Уф, достар, азақ ізден қалды, опасно, опасно. А мына банкіді өзімізге аламыз. Уф. Анау робот маған келді, қызым. Так, кеттік сынырақ. Опа! Жоқ, мына динамикті біреу өлтіремесе, динамик білген. Маған супер атака керек. Шеллиді пока ұра тұрайын. Жабылдық болды. Шелли шокта, достар. Онда тигізір, тегін. Пушкараны атып жатыр. Ол базуки ғой ананың тектің не қолы. Мына олар маған барлықта жабылып жатыр. Әде мен нен соң өлгенімді қалайды ғой. Бля, достар, мынаны қараңыздаршы. Достар, блин, достар, қараңыздаршы, нечестно. Маған барлығы жабылады. Ой, жабылады. Қас. Әде. Былай, былай тұрған сияқты. Не. Мынаны бөлсеңіз, мынаны бөлсеңіз, біз өлгіміз келмейді, бла-бла-бла. Мынаған, достар, точно қуады. Мені өлтіре салды, қараңыздаршы. Ой, Зайт, мынаумен дос болайық, Карл Поккомен. Так, дос болайық, достар. Поккомен просто. Зайт, мен кеттім, достар, ана жерде робот жүр. Қазір Покко қалады. О, Покко, саған қашу керек. Беги, Вася, беги, достар. Не, алсай, сен мусоран, дей ма? Покко қайда? Ема, достар, маған Покко бір банка қалдырып жеткізе қояйық. Дей ма? Кеттік. Поккомен дос болайық. Покко біздің врагымыз емес. Так, мына банкада. О, Эль Примо. Покко мені өлтіре салма, қазір, достар. Қазір Покко мені өлтірсе, обидно болады. Юпа, достар, Пенни анда жүр. Пенни, давай, Покко забалайық мынаған, мына сорлыға. Ақсы. Қас. Ойбу, достар, бұл Пенни өлді. Жоқ, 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 жоқ. Жоқ. Блин, достар, қансыз мынаны. Эль Примода қатса ба? Эх, блин, достар, мен жеңемін осы. Мен нүк деп ойламаңыздар. Андыралда бір олар. Қас, достар, мен банкымды. О, не еді? Трофейімді әдейі азайтып жатыр мынары. Екі ашып план бер, достар. Біз динамайтқа, динамайтты уроны көп, мына динамайт қараңыз. Супер атакасы вообще уроны көп. Осы да алсыз, если что. Тағы да мен біреу өлтіріп жатса, солай. Так, достар. Невезучий аккаунт дейді, достар. Менде, достар, айтайын историямды. Менде мефидискідан Мортис жоқ. Мына ол Леончик. Келме маған. Тағы да банкымды алғым келіп тұр ма? Ой, трофейімді алғым келеді ғой, иә? Ей, болды, белгісі. Тағы да кел, содан біттім. Мына ол алқаштан мен трофейімді алғым келеді. Мә. Ай, блин, ай, блин. Блин, достар. Ой, бұл, достар, алты не трофей алды мен. Мынаға мен трофейімді өзі бітіретін болыпты ғой, достар, уже. Менде скоро, достар, 0 трофей болады. Қазір бұл, достар, позор болады. Мен бұлай қалдырмаймын. Так, мен қазір сынап түсіп, қазір мында бір алқаш келеді, достар. Біз 1, 2, 3 алқаш келді мында әлгі. Правда? А, жоқ. Мына ол қара алқаш. Қалай айтқанымыз келді. Міне, Эль Примчик келді мындағы. О, мынау ол Мортис. Мортис таты дейсіз. Мынау ол, мына да супер атака емес. Келмем Мортис, менде супер атака бар. Зай, дос болайын. Өлтіремін десе супер атака да бітті. Так, утро. Қараңыздар. Мортис, тағы да маған кел, супер атакамды қосам. Бля, достар, мен қорқып тұрмын, мыналар мені өлтіруі мүмкін. Мен қаштым, достар. Қаштым мен, короче. Әйтпесе қорқып тұрмын, мыналар мені өлтіремін деп тұр. Біліп тұрмын ғой, достар, мына біреу мені өлтіргісі келді. Мына жерде былай айтсаңыз. Ой. Білмедім, достар, мына жерде біреу тығылып тұрған бір криса тығылып тұрған. Так. Мына жерде тағы да біреу атты. Так, ана криса қайда? Білмедім. Бар криса. Ана крисада өлтіруге болады, достар. Бля, анау маған келмейді. Ана, дос па мынау мен? Тек маған келмесе екен бұл. Бұл супер атакасы білем, жүгіріп маған келуі мүмкін. Мына ол Шелли. Маған келме, бұл. Мына ол Шелли маған келуі мүмкін тұр. Қараңыз. Обзорка болады қазір. Достар, қараңыздар. Ой, мына кольт та бар, мына кольт ұнады ғой маған. Не, мына кольт та бар, сзади кетпейді. А, нет, үш он сойдет. Так, тағы да достар, трофейімізді көбейтейік. Қара, бізден 6 трофей алды ғой, біз 6 трофей алдық, сосын бізге трофей жоқ, достар. Сосын бізге тағы катка ойнау керек, достар. Трофейімізді көбейтуіміз керек. Чтобы изи болған алайын, достар. Так, кеттік. Я Динамайк, мудрый дед. О, Мортис. Третий жүр. Маған келме. Зайд, өзің кінәлісің. Бля, жабылып кетті ғой мыналар. Қойыңдар, маған жабылмаңдар, мен слишком ранымын. Вот, хотя бы екіні өлтірдім. Вот қараңыздаршы, достар, честно, мыналардікі барлықтан маған жабылады осы, әлде мен трофейімді алсын. Алқаштар, достар. Вот қараңыздаршы мен трофейімді. Вот что это такое? Бір алқаштар мен трофейімді алып отыр. Лайк басыңыз, достар, если аналарда алқаштар болса. Эх, так, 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 узкий, достар. Хотя бы 4 банка, бірақ бір крыса алып кетеді. Мынау банкада. Прекрасный, ням-нямчик банка. Ух, жақсы болды, хотя бы ешкім жоқ. Басталды. Біле, мына алқаштар да бұл. Мына алқаштар мынау болды ғой маған. Мына алқашты өлтіре салайыншы. Мәсі, өлсін алқаш. Мына ол алқаш мынау маған. Пидорас, достар. Алқаштар да бір алқаш, 2 алқаш, 3 алқаш, 4 алқаш. Енді бақты алқаш қой, достар, мен трофейімді қазір бітірген болды ғой. О, 5-ке хотя бы. Давайте, достар, былай ойнайық міне былай. Парной. А то ана. Блин, достар, бір басқа алқаштар сен маған трофейімді азайта береді, достар. Мен жақсы ойнаймын, достар. Бір алқаштар отырады, отырады. Крыса сияқты. Мен трофейімді азайта береді, достар. Что мынау? Мен трофейімді қарасаңызшы. Көп болып еді, ал енді аз-ақ болып кетті. Міне мынау ғой. Мұны өлтіріп тастайық, содан кейін міне мынау. Мұны аны пощадить етпеймін, достар. Аны прошлый день аны мен өлтіре салғанмын, бағана алқаш шақ. Мәс аны алқаш. Жақсы ғой, иә, адамды өлтіруге. Достар, мен просто өте злоймын. Біз тағы да, достар, маған біреу келсе, мен өлтіре саламын. Ниндзя сияқты. О, ана, анау ғой. Қараңыздар. Бұл алқаш маған тигізе алмайды. Бас алқаш. Прикол, достар. Ай, жоқ, мен өлмеймін, мен өлмеймін. Ай, блин. Мен өлетін болдым ғой, достар, қазір. Мынау ол тик алқаш сияқты. Жоқ, блин, маған келетін болдым. Маған келме, маған келме. Уф, пронесло. А мынау тикқа пронесло емес. Мына тикті срочно наказать ету керек. Қазір супер атака жинамайсыз, содан кейін ана тикқа көрсетемін. Появились, guys. Болды ғой. Супер атака бар. Потратить етпей қой, не что біреу бір алқаш мені өлтіремін десе, мен өлтіре саламын. Міне, міне, міне. Пайпер, давай, қаш. Красава, қаш, Пайпер. Достар. Көрдіңіздер ме, достар, қандай алқаштар маған жабылатын. Эх, достар, бүгінгі видеоды аяқтаймыз. Бұл мен Нұрбат KZ, и бәріңізге сау болыңыздар.